Алақтөбеде ауаның ластануы тыйылмай тұр. Экологтар жыл басынан бері ластаушы заттардың үш рет қалыпты мөлшерден жоғары болғанын анықтаған. Қолқаны қабатын жағымсыз есті жоюда кешенді шаралар қолға алыну керек. Мамандар мен қоғам белсенділерінің пікірі осындай. Айна Абылқасымова 8 жыл бойы қаланың экологиялық жағдайын зерттеп келеді. Қазір ауаға тарайтын күкірт сутегін анықтау және оны жою үшін тиісті мекемелерге ұсыныстар дайындап жатыр. В принципе, с мая месяца мы уже отмечаем небольшие скачки. Ауаның күкірт сутегімен ластануы соңғы рет өткен айда байқалды. Тіпті мен тұратын батыс шағын ауданында анық сезілді. Түнде терезені ашық қалдыру мүмкін болмай кетті. Ақтөбеде жағымсыз иістің жиі болатын қала тұрғындары да жоққа шығармайды. Әсіресе кәсіпорындар, қоқыс полигоны және кәріз жүйелерін тазартатын нысандарға жақын тұрғын алаптарына қиын болып тұр. Осы бір-екі күнде болды осы. Мен өзім аллергетик болғасын қатты сеземді. Біз басталғанда июнь, май июньде. На 25 градустан асады ғой, сонда ыссы да байқалады. Я заводтардың иісі ғой. Ну енді не істейсің, куда деваться? Далада жүргенде енді қашып кететін жер жоқ қой. Я шыдайсың ғой енді. Зауыттар тастайтын қалдыққа қарағанда кәріз желілері мен құдықтардан ауаға тарайтын зиянды заттардың мөлшері көп. Экологтардың пікірі осыған саяды. Себебі жиналатын лай бактериялармен араласып күкірт сутегін түзейді. Проблеманы жою үшін кәріз сорғылау ғимаратын жаңарту қажет. 40 жыл бұрын салынған нысандағы құрылғылардың 80% тозған. Қазіргі таңда мердігер компания мен жобалаушы компанияны жасақтау бойынша конкурстық процедуралар жүріп жатыр. Ағымдағы жылдың тамыз айында бұл жұмыстар аяқталып, бізде мердігер компания анықталу керек. Содан кейін жобаны жасақтап, мемлекеттік сараптамадан өтіп, құрылыс монтаж жұмыстарына көшетін болады. Кәріз сорғы станциялары бар ғой қала бойынша. Соларда да жоспарлы жұмыс жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Қазір облыс орталығында 6 станция ауа сынамасын зерттейді. 2 күн бұрын ауа қабатындағы ластаушы заттардың қалыпты мөлшерден 10 есе жоғары болғаны анықталды. Биыл осындай 3 жағдай тіркеліп отыр. Енді тиісті шараларды қолға алу үшін Қазгидромет мекемесі мен экологиялық бақылау департаменті бірлесіп жұмыс істемек. Болған кезде ластану жағдайы Қазгидромет біздерге дереу жаңағы ақпарат жібереді. Сол ақпаратты біздер 2 сағаттың ішінде камералдық обработка жасаймыз. Содан кейін қандай жерден кім жаңа кінәлі деген сияқты анықтау жұмыстары жүргізіледі. Керек болса, мекемелердің санитарлық қорғау аумағына лабораторияның жаңа мамандары барып, өлшеу жұмыстарында жүргіземіз. Мамандар ауаның ластануы 6 жыл бұрынғы кезеңмен салыстырғанда әлдеқайда жақсарғанын айтып отыр. Дегенмен жағымсыз иістің қайнар көзі толық жойылған жоқ. Оның әрі қарай таралуын болдырмас үшін бұдан былай кәріз суларына арнайы препараттар қосылмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезеді.